Жыл мезгіліне байланысты азық-түлік бағасының тұрақсыз екені ешкінге жасырын емес. Бұл өз кезегінде табысы орташа қазақстандықтар үшін әлеуметтік шиеленіс туғызады. Бұл мәселені шешуде тұрақтандыру қоры көмектеседі. Оны іске асыру үшін ақша жергілікті бюджеттен бөлінеді. Ал тізбе және шекті сауда үстемелері әкімдіктің қаулысымен бекітіледі. Біз жеті тауар түрін сатып алдық. Олар бірінші сортты бидай ұны, қарақұмық жармасы, тегістелген күріш, сары май, күнбағыс майы, картоп және сәбіз. Сондай-ақ 200 тонна ұн, 10 тонна картоп, 3 тонна сәбіз сатып алынды. Азық-түлік Көкше қамқор коммуналдық базарлары мен Есіл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының сауда павильондары арқылы сатылады. Өз сұхбатында корпорация жетекшісінің орынбасары Көкшетау қалалық сүт зауытының сары майына қатысты сұраққа да жауап берді. Бүгінгі таңда көкшетаулықтар бұл өнімді белгілі бір жерден ғана сатып ала алады. Я знаю сейчас, что этого продукта по городу. Мен қала бойынша бұл өнімнің жоқ екенін білемін. Біз күз кезінде уақытылы төлем жүргіздік. Сол кезде 5 тонна май сатып алған болатынбыз. Және ол бізде әлі де бар. Біз оны қамқор базарында сатып жатырмыз. Бүгінгі таңда бір келі Көкшетау қалалық сүт зауыты майының бағасы 2400 теңгені құрап отыр. Мамандардың айтуынша, тұрақтандыру қорының жұмысы теңгенің өзгермелі бағамына көшуіне байланысты баға көтерілгеннен кейін тіпті өзекті болып отыр. Айжан Ақтаева, Жамал Габдуллина, Василий Вережников, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат.